Саламатсыздар ма? Мына менің бүгін қайнатқан ірімшігім клиентке маякпен қайнаттым. Мынау майдасы құртқа қосам, ежелгі құртқа құда қаласа. 2 кило құрт, 2 кило премзе заказы, 2 кило ірімшік деген. Соны мынандай маякпен үйттім мен. Маяк, кәдімгі натуральный маякпен үйттім. Адам денсаулығына пайдалы, ішінде микроорганизмдер мен бактериялар бар. Бұл маяктың ішінде ірімшік, премзе. Бізге сол үшін осыларды жеу керек. Маякпен істелген премзе ірімшікті. Олар адам денсаулығына өте пайдалы. Баяғыда ата-бабаларымыз осы маякпен желінген премзе ірімшіктен жылқының етін жеп, қойдың етін жеп ауырмаған кісілер. Сиырдың етін мүлде жемеген ол кісілер. Только сиырдың сүтін пайдаланған премзе ірімшік қып міне. Мынау менің енемнің шамы, көздің көрген енемнің кастрюлькесі сырлы. Мынау менің мамашамның 50 литрлік көбісі. Мынау мамашамның самаурыны. Мынау менің әжемнің кепстері. Мынау менің әжемнен қалған кеп, өзімнің әжемнен қалған кеп. Мынаның бәрі маған керек әдістер, үстіндегі ғана керек емес әдістер, шамның қасындағылар. Қалған әдістің бәрі керек әдістерім менің. Мынау қазіргі заманауи көбелеріміз біздің енді. Қазіргі көбелеріміз заманауи. Мынау менің жаздық нем ғой. Жаздық кладовка сарай бастырмам. 7 шөлпек пісіріп, 9 шөлпек пісіріп қойдым жетеуіміз. Бүгін бейсенбі ғой деп. Сол айтайын дегенім осы маякпен, маякке қайнатылған ірімшік, маякке істелінген премзені жеу керек. Біз осының ішінде микроорганизмдер бізге керекті бактериялар, бізге керекті микробтардың барлық жиынтығы осы маяктың ішінде. Осыны айтайын деген, мен осы кладовкам бір музей енді. 100 жылдан бері келе жатқам. Тек шам, көбі 50 жылдан бері келе жатқам. Мына кепсерді қайдам енді неше жылдан бері келе жатқан екен. Күш басам деп қойып қойдым. Жақсы.